талапкерлердің өтініші бойынша ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты жаңашылдықтар алынып тасталды осыған дейін ғылым және жоғар білім министрлігі келер жылы тестілеуде бейіндік пәндерді біріктірмек болған мәселен коммуникация және коммуникациялық технологиялар математика және статистика электротехника және автоматика мамандығын таңдаған түлектер математика физика пәнімен бірге математика информатикадан тест тапсырсын деген талапты бекіту ұсынылған алайда 2024 жылы мектеп бітіретін түлектер өзгеріс енгізбеуді өтінген Үйткен 11 бірінші сынып оқушылары қазірден дайындықты бастап кеткен